Хе-хе, папс. Хе-хе. Тоқта! Біз микроб жойғыштармыз. Бүгін біз тазалықты көңілді етіп сақтауды үйретеміз. Бізбен бірге қайтала. Қол жуатын кез келді. Уқалап жу. Алақанның артында. Саусақтарды қысып жу. Бас бармақты ұмытпа. Саусақтарды қырып жу. Тамаша! Енді сен қол жууды білесің. О, жоқ! Мұрнымыз бен тамағымыз қышып барады. Микроб жойғыштар, біз қалай дұрыс түшкіреміз және жөтелеміз? Ауыз бен мұрныңды жап. Бірақ қолыңмен емес, шынтағыңмен. Шынтақ. Шынтақ. Керемет! Сен енді дұрыс түшкіру мен жөтелуді білесің. Енді тіс тазалайтын уақыты келді. Тісті тазала. Жоғары және төмен. Солдан оңға. Алды және арты. Айналдырып ыс. Тіліңді тазала. Бәрекелді, тістерің жарқырап тұр. Жарайсыңдар. Микроб жойғыштармен бірге дұрыс қол жууды, түшкіру және жөтелу, тіс тазалауды меңгердіңдер. Сау болыңдар.